Республикадың емлеу учреждениелеріне іс амаларын яңырту керек. Еркін шахар поселогынан Хазрет Емлена Кумуковлардың әйелдері түзілгенді 42 ел болады. Қарашай Шеркеш Республикада абаза халқтың ойынлары байрам кепті өттілер. Яхшы болсын, баалы телекараушылар. Эфирде Карашай Чашкет телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Черкес қаласында өкімет Думадың депутаты Султан Узденов, Едина Россия партиядың ағзалары, Емреспубликадың емлеу учреждениелерінің башылары төгірік стол озғардылар. Кеңесудің бас мәнесі, йортымыздың больницаларының емлеу амаларын яңырту болады. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Қарашай Шеркеш Республикадың емлеу учреждениелерінің іс амаларын яңырту 2019 жылдан алынған регионалық программадың бас борышы. Емлеу министерствадың башысы Динара Хамурзаева етілген қолғақында хабарлады. Мероприятия, которые перед нами стояли в 19, 20, 21, 22 и 23 году, выполнили на 100%. Все объекты введены в эксплуатацию. Прошлый год у нас был рекордный, мы 20 объектов здравоохранения в совокупности отремонтировали и построили. Где-то немножко задерживались в силу ряда причин, сложностей, необходимости переделывать проектную документацию. Был республикада 4 яңы емлеу объекты қолыққа кіргізілек. Оның ішінде Дамбайда емлеу амбулаториясы. Ама бөсте етіспеуліклерді астулар. Айтпа, 50 мыңнан кем адам яшайтан юртлар модернизация санына кірмейділер. Соның үшін мұнда емлеу амалары да яңыртылмайдылар. Әлді еңілету үшін федералық законодательствады түрлендірмеу керек, дейділер төгірек столдың қатнасушылары. Республиканың яшаушыларының көбісі диспансеризация келмейділер. Сонымен біргесіне мұнда емлеу учреждениелерге де толы сенім жоқ. Төгірек стол «Сау бол аяғымыз» деп аталған федералық проектке көре ұйғарылған еді. Без здорового поколения, без здоровья у нас не будет будущего. В первую очередь хочу, знаете, выразить благодарность главе республики Рашиду Борисовичу за его пристальное внимание, которое он уделяет непосредственно направлению здравоохранения. Фарида Сидахметова, Али Боташев, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Еркін шахар поселогынан Хазрет Емлена Кумуковлардың әйелі 42 ел артта түзілгін. Яңыларда олар Ноғай район администрациядан сүйім ем алалық үшін дейін медальді алғанлар. Біз Кумуковлардың икон ем татын әйелерді қонақта болдық. Хазрет Емлена Кумуковлар әйелерін 1982 елда түзгенлер. 42 елдің ішінде олар бірде қолықсыз ұлтырманылар. 4 балады өстіргенлер. Олардың бәрісіне де йоғары білім, ем толы тәрбие бергенлер. Сосы язғы күнлерді атасыман анасына қонаққа олардың 2 қызлары балаларыман келгенлер. Иконлері Заира әйелімен Еркін шахарда яшайды. Ол 3 баладың анасы. Кішкейлері Ставропольде, оның да 2 баласы бар. Икон яслары Керудің Муравленко қаласында әйелімен яшайды. Ол полициядың капитаны. Кішкей олары елінде үйленмеуін. Ол атасы анасымен бірге яшайды. Кумуковлардың әйелерінің нәсібінің сыры олардың алдында игі үлгі болғанында. Хазреттің де Ленадың да ата-аналары икон әйелдер түзіп 50 елден артық бірге яшағанлар. Хазрет Кумуков икон өктемлікпен өз ата-анасын есіне алады. Ну, атам мен анам рас бей тұрып, бірер балаларға аны еді қолларында. Анамда қызы бар еді, мен сөйлеуге атам бар еді, икондарын өптем. Онадан ақамылында Шамил Жәмбекович деп. Олар Аллаға шүкір яшайдылар, бар иконы. А біз ата-анамыздан, мына немізден 6 адам, 6 бала болып тұлдық. Қауғадан сұн болады. Қауғадан сұн, атам қауғадан сұн етіп, анамын атам расты да. Сол қауғадан сұн, өкеулер асқанан сұн. Мен Ноғайша айтқан қабарман кенжапай боламын кішкелерімен. Соңғы туған кішкелерімен. Ну, сол яшауда қайтып айтайым. Ақам мені оқытты, мен оқытылдым Алақауылын, 8 класс оқытым.
Онан сын, ну, он один из возможностей был мой, заман, училище отсутствует. СПТУ взяты. Шахарский СПТУ дохутылдым. Оны ару оқып құтылдым да. Со ару оқыған үшін мені мастер болып қалдырдылар. Но мені ане ақы оқыл алмадым. Техникум институты оқыл алмадым. Көтерісті сөйлі айтатыны, сәнде образованиең бар ор, нең бар ор деп құтыл алмадым. Оған біз екеуміз таптық бір-бірімізді 82-й жылда. Оған Северге кеттік, Аптемге. Сонда мені икон ясымыз туды, Кумуков Заур деп икон олым бар. Сөйлі Северді полицияда қолға отады. Алла шүкір көтерзатты Зарум, кеншейім де бар. Ал екі қызым, орзан екі қызымыз бар. Со нәдінеткенен сұны қайттық Северді біраз... Климат келісі. Климат келісімі қайттық. Бұл асалқозға құлыққа түстін, шофер болып. Шофер болып құлыққа отып, ну, ару балаларымыз туды, үшінші баламыз туды, дөрінші май, бізге мына үйді берді, бұл совхоз. Ну, көп нелер қолға отып, бұл совхоз шашылмай, шашылаяқ заманда, уже заман мына 94-й годтанан сұн, 99-й годқа дейкім бір еттін, 2000-й годқа дейкім. Онан сахарный заводқа көштім. Сахарный заводта басында охрана күштім бар затта айтайын, онан сұн мені замначальника цеха механизация деп салдылар. Сонан сын 11-ші жылға дейін құлық оттым. Ондан көштім басқа құлыққа, сол заводта басқа құлыққа көшірділер. Сөйледі құлық отамын, сол заводта, ну, договорман, уже пенсионермін, пенсия шыққамыз, просто шақырса, инженер по эксплуатации техники ол өтемін сөйле. Аши, күміз, о, рейслерді үйрутан еді, Камазман басында, Камазман құлық оттытан еді. Рейслерді үйрутан еді. Бен балаларман үйде хозяйство не. Менім шейімді салайын, менімді. Арслангерей Пашгереевич. Строитель, всю жизнь строй командын еткен, заниматься еткен. Ну, ерте қаған аши, ауырып, ерте қалды. Авам Карасова Қырымхан Якубовна. Откорым базада оғылы өтетан еді, передовик производства. Көрі постоянно почет, не деді, доска почета да тұратан еді. Постоянно не это то сессия то не деп кыдыр бүрөтан не тетанет баратанет сүлөдөш курала яшайда авам кардашым да тоже строитель Алик Карасов о да строитель кулугу төт сүлөнөдө эки сиңлим бар Шаманова Жанна и Курманакаева Гульнара о да матада кулугу төт кухняда Жанна Каскатта Черкескеде болуп өтөт. Хазрет пен Лена өмір бойы Еркін Шахар поселогында яшайдылар. Хазрет көп еллар Еміз совхозында, соң Еркін Шахардың секер заводында инженер болып қолға еткен. Лена болса сөлігі дейінде секер заводта сілейді. Олар екеуі де сылы тыншаюда болсалар да сөлігі дейінде келісумен қолға етеділер. Дөрт балады өстіру, оқыту, әлбетті еңіл туу. Соның үшін әйелді дайымда қара мал ұсланылар. Лена үй ұлықларын етпе, икон қызы Заира кішкейінен ярдам етіп тұрған. Оның ян қосағы бай-байы сафлардың әйелдерінен. Бұ әйелді ауылда бек сыйлы. Мұнда бәрде бек құлық сүйір әдемлер. Соның үшін ясыларға бір тіл таппа еңіл болған. Бұл Заирадың икон қызы Алима Еркін Шахардың орта мектебін алтын медальмен құтылған. Заира болса ата анасына білім емтербия бергендері үшін икон разылығын білдіреді. Бек сағынамыз. Көтірі мамамын папаға бір икон сау ол. Қиын зат көрге жоқ біз. Бірге құлғытып, бірге алысып, сөйтіп өскеміз біз. Икон қардашымын кішке міне. Сестренкомын, братишкомын бірге сөйтіп өскеміз. Қайтамын. Мама бек, папама мама бек поддержка маға бізге. Балаларман все равно аңламайсың да қайт өстіргенді, қайт етігінді. Мама бек помогать еткен маға. Бек. Көтере. Қайт орша айтайым, всегда рядом, қасымызда. Бірші болса да мама қайт бетейім, мама қайт нетейім, көтере қасымда мамам, сау ол бір икон. Қайтам, үй яшауды көрсеткенлер қат яшамай керек екен. Бірге, бір-бірін аңылап, бір-бірін көтеріп, сыйлап, сөйтіп өскеміз біз. Все равно, сіз айтқандай, советский адемлер
дружный еді бек. Бір-бірін, бір-бірін қатнап, бір-бірін аңғылап сөйтіп, сөйтілер сирабын, сөйтіп. Сөйтіп бізді дөйістірген мамам, папа. Икон сау. Хазреттің қоллары бәрі затқа да ұста. Оның өзінің екі кішке көлі бар. Мұнда еркісі балшыбынлар тұтады, бәпелерді, қазларды сақлайды, балықларды өстіреді. Хазрет атайдың бас ярдамшылары, иенлері. Олар онан бірді айырылмайдылар, бәрі ұйғылықларын етеділер. Балалар күн бойы телефонмен интернетте отырмасынлар деп, атайлары оларды көп затқа үйретеді. Бұ айылды сүйім ем аңламық бас орында тұрадылар. Фарида Сидахметова, Михак Аракелян, соңғы хабарлар. Черкес қаладың автокөлік предприятиелері дайында яңыртылып тұрадылар. Мұнда яңы автобуслар келеділер, яшаушыларға кереклі йоллар ашыладылар. Сосы құлықлар қайтып бажарлаты анақында бізім сюжетті қараңыз. Республикадың яшаушыларының саны өсуі мен яңы йоллар қырылуыман байланысты автокөлікшілердің құлықларды өседі. Көп зат яңыртылады. Бүгінгі вақытта Черкес қалада күн сайын йолға 50 автобус шығады. Онан басқа болып, 20 автобусын байыр епшілер шығадылар. Қаладың мэриясының құлықшыларының білдіруінші, іс дайымда яңыртылып тұрады. В текущем году за счет специальных казначейских кредитов было приобретено 20 единиц. Был айрым казнашы кредитлерге 20 яңы автобус алынған. Керу микрорайоны М20 мектеп ашылғаннан себеплі парковый химзавод маршруты кеңейтілген. Ол енді мектептің қасынан өтеді. Был продлен маршрут номер 13, парковый химзавод, теперь он обслуживает именно 20-ю школу. Көбісінші қаладың яшаушылары автобуслар сирек ергеніне шамыланадылар. Бүтінді Псыж ауылына баратан көлікті ұзақ сақлама керек болады. Ну вот, честно говоря, на полученный подвижный состав вот этих 20 единиц новой техники, там автобусы... Сөлігі вақытта бұл маршрутта 20 автобус ереді. Ескі ЛиАЗ автобусларға капиталық ремонт етілген, ама олар көпейлар бербетін ереділер, соның үшін бұл мәселеді шешпейін етлейміз. Годы берут свое, да, поэтому как бы есть планы что-то там изменить. Черкес қаладың орта йоллары тар, оларға яңы икон автобусларды сыйдыру қиын болады. Бүтінді йоллары бұрылатан ерлерді. Сонман біргесіне яшаушылардың йолларын еңілдету үшін 42 айының ызына дейін йол еруді қолай етпе амал беретін акция барады. Міні біз көріміз терминал мен 182 билет солған. Тамыз айының бірінен алып 42 айының ұзына дейін мир картамен төлегенлер 5 минутке кем боладылар. Айфон мен төлегенлер мир пей приложение мен қолғанма боладылар. Ондай әдімлер елға тек 15 минут төлегілер. Көлік карталар мен қолданған адамдар болса, оларды яңы карталарға ауыстырмаға керекілер. Бұл істі бажырайық үшін диспетчерлерге бармаға керек. Автобуслар тез сынатаған мәселеді де шешпе амал бар. На случай поломки всегда есть подвижной состав, который мы можем с резервом выпустить. На сегодняшний день парк. Егер автокөлік сынса, бізде оны ауыстырғандай амал бар. Егер өз күшімізбен автобусты ясағандай амал болмаса, автобуслар көпсінші яңы, біз оларды гарантиямен Пятигорск қаласына ремонтқа жібереміз. В основном они все на гарантии. Мы отправляем Пятигорск на ТСС, там есть Кавказ. Там новые представители, они на гарантии обслуживаются. Сөйлігі күнгі кішке автобусларға ремонт етпе амал бар, не десе құлықшыларда тиісті алатлар бар. Әміні яңы икон автобусларды ясау үшін гарантия озғынан соң айырым келісті станция керек. Фарида Сидахметова, Артур Мұқцы, Олег Малхожов, соңғы хабарлар. Адыгей Хабыл районында Абаза халқының 9-шы ойынлары өттілер. Апсуа ауылында тек бізім республикадан туыл, Россиядың бірнеші регионынан, Абхазиядан командалар елділер. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Біз мұнда 5 әдем болып келгеміз. Мен яйдан атуда, түбіктен атуда қатынасаяқпын. Москвада көп елардан бербетін яшайтан Мурадин Урчуков ерлі абаза ямағатшылығының башылайды. Атыспан қызықсынады. Ол бұ ойынларда ел сайын келеді. Алашара халқлар ара бірігудің күшімен ұйымданған абаза ойынлары Россиядың түрлі ерлерінен келген спортсменлерді елғадылар.
Я хочу поблагодарить всех, особенно простых жителей. Мен бүгін сала йылған қонақларға, ем апсо ауылының яшаушыларына өз разылығымды білдіремін. Олар көп қолық еткенлер, ем бұ әлемет стадионды құрғанлар. Бұ майдан енді де көп йылар, тек ауылға тұл, салай бізім республика пайда келер деп сенемін. Это замечательная площадка, уже наполненная энергией наших азартных спортсменов, будет служить не только селу, но и республике в целом. Эти игры не способствуют сплочению. Бұл ойынлар салай бізім республикадың халқыларын біріктіреділер, не десе бұл фестивальге бізім достылар халқыларымыз. Қарашайлар, шеркешілер, ноғайлар, ем орыслар келеділер. Біз бір айылдай болып бұл ойынларда қатынасамыз. Ойынлардың программасы кен, мұнда футбол, волейбол, қанат тартысу, ат шабыслар, дартс, ем басқа спорт ойынлары болдылар. Ама мұнда еңі туыл қатынасу бас орынды тұтады. Очень любим Абазинские игры ежегодно. Біз Абаза ойынларын бек сүйеміз, қатынаспа шалсамыз. Былтыр біз команда ие алмадық. Кубинада болғанда еңілдік, ама бірде өкінмейміз. Кубине в позапрошлом году тоже, к сожалению, проиграли, но бывает. Наша тактика заключается в том, что с каждым... Бізім бас боршымыз, ясыларды мұнда әкеліп таныстыру. Фестиваль йылда бір кере өтеді. Біз ең уақында ойламаймыз. Мұнда қардашларымызбан таныспа, айқыспа келеміз. Бұл зат бәрі барғылардан да бағалы. Связь, которая здесь наладится, она намного сильнее, чем кубок или чем медали. Бүгін мұнда бәрі қатынасушыларды ашық үйріклерімен келгендер. Хабиз районының Қызыл Юрт ауылынан келген Хызыр Матакаев өзінің атымен ат шабыста қатынасып еңуші болған. Ноғай милләтләр. Менә Апсуада да атлар шашты. Безнең фигон атымыз Дели Хайт. Участники 4-го забега. Менда да бегару. Результатлар мен келді. 10 ясындагы айгырым 3-нче орында алды. Аллага шүкр. Бер ай артта шашы дәхеде 1-нче орында аган иде. Сөйле. Менә Апсуада Жиншора орында алып, бек ару бізге сауға беріп, бек ару сүйініш берді. Аллах тала саулық берсін көтересіне де. Ассаламу алейкум, ноғай милетлер. Міне абазардың ішінде сөйтті отырып тұрымыз, сөйіріміз. 9-шы абаза ойынлары шынты байрамға айландылар. Ем спорттың, күштің, достылықтың шатламасы болдылар. Фарида Сидахметова, Артур Мұқсы, Фатима Хунова, Ринат Муков, Миха Каракелян. Соңғы хабарлар. Түні өнверді Москвада 2024 елдің ноғайлардың футбол лигасы өтті. Елдан елға бұл ойынларда қатынаспа сүйгін командалардың саны өседі. Соның үшін еңмеді бек қиын болады. Икон халқалынан бұл ел лигада 2 команда қатынасқан. Ем Шабден командасы 4-ші кере еңуші болған. Бұл сынасылар қайтып өткенлері ақында бізге командадың ағзасы Курман Баракаев хабарлады. Ноғайлардың футбол лигасы өтті. Сіздің команда Шабден бірнеше кере еңуші болып шыққан. Бұйылы да еңдіңіз сіз. Ама мұны басқа елларға көрі бұл ойынлар немен басқаланадылар? Біз получается уже 4-ші кере еңдік на турнирді. И самый титулованный командамыз на Ногайский лигада. Бізден басқа біреуде көп еңге оқ на турнирді. Ашабек көп қиынықтарымыз растық, период подготовки, потому что біз басында отборға жылма біраз қиын болатамыз, бізге игроклар мен нәрмен прошли отбор. Басында перед Москвой қысалай зоналарда отбор проходеттеді. 120 команда участеттеді отборда. Сол 120 командадың только 12-сі Москвада участие приниматты. Біз Москва әгенде уже 3-4 адам бізде серьезный травмалармен ойнамыз. У кого-то там колено, голень на стоп, там большие травмы. И командада уже вопрослар, может сниматься етік, не етік, не деп, сонды проблемлер бар еді. В первый день біз чуть не вылетели, сыграли в ничу и поражение одно. Бізге только еңмей керек. И если біз еңмей босақ, біз шек,
И последний, третий матч группы, да, это на следующий день. На последних там чуть ли минутах без гол, да, и за счет этого вышли из группы. То есть беги он трудностей, он так. И каждый матч с определенными трудностями проходил. А еще без брамзара, мздара, разом ломаю это, потому что каждый день мы сгели это там и так далее, и так далее. Бүтүндө сиз мына үйрөнгөсүз еңип да, быйыла сондай кыйынлыктар болгонда сизди бир аз неткен болор, ну көңүлүңүздү төмөнөткөн болор. Аше биз бизге айтылар, ну Нагайский Реал Мадрид деп биз назваттырлар, потому что каждый год привыкли, что биз в числе фаворитов. Каждый год биз, ну, как минимум в финале или выигрываем. И в этом году на группа РАН уже последний момент, когда мы запрыгнули, последний вагон, так скажем. И из-за этого такие определенные трудности сложились. Команда, да, бізде, қади команда, бізде в основном команда такая, что все сплоченная, бегару, каждый, в принципе, на каждой позиции, каждый хороший игрок. Капитан мыс там, Яхья, он лучшим бомбардиром стал. Енді сіміні сіз қайттыңыз, еңіп қайттыңыз қалай болса да, енді сіз Түркия бармаға керексіз. Әлі мұны қайдай әзірлік көресіз алдыңызда там бір-екі айда, сентябрь айда? Аше поездка болек октябрьде. Начало октября. И все ли бізге, ну, нужно хорошо подготовиться. И соман бізге айтарлар, анайылдады, и мы в прошлом году проиграли здесь, и басқа команда барған. Басқа команда проиграли там. То есть международный турнирді шабденнен басқа мұнда командалар еңге оқыр. Керен оғайлардың ішінде ор барсалар постоянно бір что-то у них не получается там выигрывать. И Орасове очень раз Ашанадар, Шабден Енг Траден, ну, такие моменты присутствуют. Енді сізді командадың арасында сол қайдайда бір қиынлықлар ақында сөйліп, бір тілге келіп, сол әзірлікті көрек боларсыз. Аше біз бір жиылып, общаться етіп, бір-біріміз поддержат етіп, бір тілге келдікті, и соның үстінен сплотиться етіп өріп, екінші күн максимальный, так скажем, уровень сплоченности, самоотдачи көрсеттік еді во время турнира. Балы қарашылар, алдыда сізді күн айлық ақында білдірмеу сақладылар. Мен болсам, сізмен амандасамын. Яқшылықпан қалыңыз. Дүйсенбі, шілде айының 29-ында. Қараша Шеркеш Республикада күн ярық ісі. Күндіз ауа 29 градусқа дейін көтерлейік. Кешті ауа 19 градус болайық. Шеркес қаласында күн ісі. Күндіз ауа 29 градус болайық. Кешті ауа 19 градусқа дейін төменлейік. Ноғай районында күн ярық ісі. Күндіз ауа 29 градус болайық. Кешті ауа 19 градусқа дейін төменлейік.